Сәлем, достар! Бүгінгі дәрісте біз сіздермен екінші модульді бастайтын боламыз. Сабағымызды бастамас бұрын, ең алдымен сіздерге алдыңғы модульдің тапсырмасын берген болатын, яғни екі секшн жасауды, арғарайда өз сайттарыңызды, аяқтауларыңызды тапсырған болатынмын. Егер де сол сайттың аяғына шейін жасай алмасаңыздар, немесе белгілі бір қиындықтар туған болса, онда сол сайттың соңына дейінгі ақпаратты, яғни кодировкаларының барлығын осы tandastudy@gmail.com атты почтаға жазу арқылы ала аласыздар. Және өздеріңізді тексеріп көрсеңіздер болады. Енді сабағымызға кірсек. Бүгін бізде екінші модульді бастаймыз. Екінші модуліміз біздің сайтты оптимизация жасау үшін қолданылатын инструменттермен таныстыратын боламыз. Яғни бұл кезде біз сіздерге адаптация не екенін үйретеміз, әрбір сайтқа ыңғайластырылған сайтты қалай жасауға болады, немесе SAS препроцессоры, Pixel Perfect дегеніміз не секілді әртүрлі осындай қосымшаларды үйрететін боламыз. Бұл бізге сайт жасау бағытында өте керек болатын инструменттер, және де өзіміздің веб-бағытындағы білімімізді толықтыратын боламыз. Бүгінгі тақырыбымыз біздің алғашқы екінші модульдің дәрісі, бұл CSS стильдік қосымшалардың жеңілдету түрі, яғни CSS файлдарда әр браузерде әр түрлі көрініс тапатындығын байқаймыз. Сондай бағытта біз екі түрлі CSS тәсілін қолдан аламыз. Бұл біріншісі Normalize, екіншісі Reset. Ең алдымен бізде CSS файлдар әр браузерде әртүрлі көрініс табады. Бұл қалай деп ойлайтын шығарсыздар. Үнемі Safari-ді немесе үнемі Google-ды қолданатын адамдар бұны түсіне бермейді. Ал әртүрлі браузермен жұмыс жасайтын адамдар үшін бұл өте қалыпты процесс. Сол үшін мінекей. Мысалы, бұл бізде Firefox-қа арналған, а бұл Internet IDE арқылы жасалған сайт. Яғни екеуіне белгілі бір абзац берілгенмен, бұл біреуінде оқылып, біреуінде оқылмай тұр. Осындай қателіктерді орындамас үшін біздер осы Normalize CSS немесе Reset CSS-ті қолданамыз. Reset CSS, Normalize CSS екеу бір мағынаны, бір мақсатты көздейді. Екеуі де CSS-ті қалыпты нормаға келтіру барлық сайтта бірдей ашылатында етіп жүзеге асырады. Бірақ Reset CSS ескі версия болғандықтан бұл барлық стильдік қосымшаларды қамтиды. Яғни өзімізге қажет стильдік қосымшаны емес, барлық CSS-тің бүкіл аумағын қамтиды. Ал Normalize CSS бұл жаңалау версиясы болып табылады. Бұл оптимизация түсі қарастырылған, яғни бұл жерде тек өзгеше көрініс табатын параметрлармен жұмыс жасайды. Яғни екі сайтта да бірдей көрініс табатын CSS параметрларды қалыптастырмайды. Біреуінде қалай өзгешелік болып тұр, соны тауып, соны жүзеге асырады жалпы. Normalize CSS-тің тағы да бір айта кетерлігі, бұл кейбір жағдайда қолданылмайды. Мысалы, Bootstrap қолданған кезде, немесе басқа да тағы да бір қосымшаларды қолданған кезде Normalize CSS қолданылмайды. Себебі оның ішінде, Bootstrap-тың өзінде бұл қарастырылған болып табылады. Сондықтан кез келген сайтты жасардың алдында біздер осы Normalize CSS-ті қолдануымыз қажет. Жалпы осында CSS файлдың түсіне әкелу үшін бізде екі түрлі қосу жолы бар. Бірінші локалдық қосу жолы, екінші сырттай қосу жолы. Бірінші сырттай қосу жолын көрсетейін сіздерге. Локалдық бағыттағы жұмыс жасау түрін көрсетейін. Ол үшін бізде сіздерге описание бөлімінде осындай сайттарды тастап кетемін. Бұл жерде GitHub жүйесіндегі жұмыстар. Неке, мына сайт локалдық бағытта жұмыс жасау үшін бірінші осы download деген кнопканы басасыз. Одан кейін өзіңізге қажет элементті Command S арқылы немесе Control S арқылы сохранить етесіз. Мысалы, мен веб-сайт папкасының ішіне сохранить еткім келіп тұр, бірақ программный код страницы дегенді басамын. Сол кезде мінекей Normalize CSS деп ашылып тұр. Басамын. VS кодымды енді ашып көрем. Қ
қазір. Астына түскен шар, мінекей. Өзіні CSS папқан ішіне жайғана сала салам. Мінекей. Енді ашылдым. Енді бұны қосу үшін біздер index.html-ға барамыз. Және де міндетті түрде біздің CSS файлымыздың алдына линк арқылы осыны қоямыз. Яғни бұл жерге біз CSS папкасының ішіндегі normalize CSS-ті қолданып отырмыз деген мағынаны білдіреді. Бұл жерде біздер міндетті түрде осы CSS-тің алдына салуымыз қажет. Себебі егер де оны алдына салмасақ, бірінші біздің стильді қосымшаларымыз оқылады, содан кейін барып normalize жасалынады. Бұл қате шешім. Бірінші normalize нәрсесі параметрлары қолданылып, кейін осы біздің CSS файлымызды оқуы қажет. Жаңа да тағы да мына жерде download кнопкасын басқан кезде мүмкін сендерге zip файл ретінде бұл ашылуы мүмкін, бірақ ерте скриптік нәрсе арқылы ашылынатын болса, осылай істеп аламыз. Екінші CSS қосу жолы, бұл бізде сырттай қосу жолы болып табылады. Сырттай қосу жолын істеу үшін біз сіздерге на сайтты беріп қойған болатын, яғни бұл сервер арқылы жасалынады. Яғни SDN сервер арқылы біз кез келген нәрсені интернет арқылы жүктей аламыз. Яғни өзімізге қажетті нәрсені normalize кнопкасы арқылы скачать етіп оны істеп жатпай ақ, интернет бөлігіндегі нәрсені путін беру арқылы құя аламыз. Мына жердің бір жақсы, бұл сайтты көп қолданатын боламыз. SDN серверлар өте көп. SDN серверлардың ішінен әртүрлі JS-қа немесе әртүрлі JavaScript секілді қосымшаларға керек нәрселердің барлығын осылай копировать етіп алсақ болады. Бұл жерде өзінің жаңағы версиясын скачать етуге болады, және өзімізге қажетті нәрсені істеуге болады. Бұл жерде бізге үш түрлі нәрсе беріліп тұр. Біріншісі normalize CSS, яғни бұл жерде бізге өте көп осы CSS-тің толық нұсқасы берілген. Екінші жолы бұл бізде normalize min CSS, яғни бұл минимум қажетті кодтар болып саналады. Яғни бұл оптимизацияға ұшыраған, мына версияға қарағанда мына версия оптимизацияға ұшыраған. Сондықтан біздер осы версияны қолданатын боламыз. Ал келесісі ол normalize min CSS map деген, ол бізге мүлдем керек емес дүние. Бұл CSS карта жүйесі бойынша жұмыс жасайды, сондықтан бұны біз мүлдем қолданбаймыз, сондықтан бұны жоқ деп елестетсеңіздер болады. Сіздер немесе мынаны қолдана аласыздар, немесе мынаны қолдана аласыздар. Бірақ сіздерге мен осыны мен CSS-ті қолдануды кеңес беремін. Себебі бұл оптимизацияға ұшыраған минималды түрде код болып саналады. Өз кезегінде біз оны копи жасаймыз. Копи жасалды. Енді тек бір кодтың көмегімен ана мына жерде паст ете қоямыз. Мінекей интернеттен осы CDN сервері арқылы осы нәрсе жүктеледі. Бұл міндетті түрде жаңағы CSS-тің алдында жасалуы керек. Бұл ереже алтын ереже болып саналады. Яғни алдыңғы CSS одан бұрын тұрмауы керек. Және де локальдық тұрғыдан құйылған нәтижеге қарағанда бұл нәтиже, егер интернет сізге қосылмаған болса, бұл интернеттен ала алмайды. Яғни өз кезегінде жұмыс істеуін тоқтатады. Сондықтан бұндай бағытта егер интернетіңіз болмайтын болса, сіздер локальдық бағытты таңдауыңыз қажет. Ал екінші бағыт, яғни сырттай бағыт, бұл тек интернет бар кезде ғана қолданылады, және де бұл тест тәсілі болып саналады. Мінекей, осымен біздің алғашқы дәрісіміз аяқталды. Мен сіздерге normalize CSS және де reset CSS-тің айырмашылықтарын, және де оларды қосудың екі жолын үйреткен болатынмын. Сіздерге сонымен қатар осы сайттардың барлығы беріледі. Және де қосымша ретінде мына сайт, және де мына HTML Academy деген сайт беріледі. Бұл сайттардан өзіңізге қажетті толық ақпаратты ала аласыздар. Ал жалпы керекті мәліметтерді мен сіздерге қысқаша түрде баяндап бердім. Сау болыңыздар!